26 қараша күні қалалық әкімдіктің кіші мәжіліс залында бірқатар бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері мен қоғамдық ұйымдар мүшелері марапатталды. Қазақстан Республикасының 25 жылдығының мерейтойы аясында өткен аталмыш шарада қала әкімінің орынбасары Ғани Рысбеков құттықтау сөз сөйлеп, алғыс хаттар табыстады. Әбубәкір Анарбайұлы марапатталды. Және де осы мәтінде Ақмарал Ғаниқызы марапатталды. Дәл менің қызым деп қалады. 150 мың қызы қойды. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдығын мерекелеу аясында бүгінгі таңда міне бүгін қала әкімдігінде біз үкіметтік емес ұйымдардың және бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерін жинап, сол кісілерге марапат көрсетіп жатырмыз. Осы біздің тәуелсіздігіміздің тұруына және оның дамуына кезінде өте үлкен үлес қосқан біздің журналистеріміз, сондай ақ біздің ардагерлеріміз бар, мына үкіметтік ұйымдарымыз әсіресе, олар да өз үлестерін қосып, қазіргі таңда бейбітшілік, тату тәтті өмір сүруде өздерінің үлестерін қосып жатыр. Сол азаматтарды арнайы қала әкімінің алғыс хатымен марапаттадық. Және осы бойынша ол кісілердің пікірлерін тағы да алда атқарылатын жұмыстар туралы кішкене өзара пікірлестік. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері мен үкіметтік емес ұйымдары басшылары өкілдерін жинап, тәуелсіздіктің 25 жылдығымен құттықтап атқанына үлкен рахмет айтамыз. Елеп ескеріп мына жергілікті журналистерді, бүгінгі марапат алғандардың ішінде мысалы атын атап кететін болсақ, Нұреддин Икрамұлы оператор, Әубәкір Анарбайұлы, Олжас Тілесұлы сынды мына күндіз-түні осында еңбек етіп жүретін оператор журналистер бар. Олардың да еңбегін айта кетуіміз керек. Ақмарал Ғаниқызы сынды ақын журналистер бар осы жерде. Солардың барлығын бүгін құттықтады. Әкімнің алғыс хатымен марапатталды. Бүгінгі мынау тәуелсіздігіміздің 25 жылдық тойы құтты болсын баршамызға. Еліміз тыныш болсын. Халқымызды ынтымаққа үндеуде, елбасы саясатын елге түсіндіруде және елімізде болып жатқан жаңалықтарға дер кезінде үн қосуда журналистер мен қоғамдық ұйым өкілдерінің үлесі зор екені белгілі. Олжас Тілесұлы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан. Жұма күні Батыр орталығының 2-ші және 3-ші қабатынан орын тепкен Технодом сауда орталығында Қара жұма күні деген есімен аталатын акция бастау алды. Акция аясында түрлі орталықтағы барлық тұрмыстық техникалық бұйымдар жеңілдетілген бағалармен сатылды. Сауда орталығына келушілер аудио-видео тұрмыстық кеңсе техникалары мен компьютер, планшет, ұялы телефон, фотоаппарат, бейнекамера тағы да басқа электроникалық бұйымдарды төмен бағада сатып алды. Түркістан қаласында орналасқан Технодом дүкенінде түнгі сауда болады, ночные скидки дейді. Бірақ осы дүкенімізге қойылған кез келген техника, кез келген заттардың бәрі бағасы өте төмендетіліп, мынау сатып алушыларға тиімді нарықпен сатылып жатыр. Осы акциямыз, төмендетілген бағалар акциясы 27 қарашаға шейін созылады. Мынау қаламызға келетін жақын алыс қалалардан, аудандардан келген азаматтар мен азаматшалар, сатып алушыларға кеңес береміз. Осы мүмкіндікті пайдаланып, үйлеріңізге керекті заттарыңызды алып қалуларыңызға болады. Әрі тиімді, әрі арзан. Бұндай акция күнде бола бермейді. Осындай бір нәубет болып жатыр. 27 қарашаға шейін осы акция, осы нарықпен заттар сатылады. Тауарларды үлкен жеңілдіктермен сатуға арналған аталмыш акция қарашаның 25-ші күні басталып, 3 күнге жалғаспақ. Жеңілдіктер арқылы қалаған бұйымдарыңызды сатып алуға мұнда барлық мүмкіндіктер жасалынған. Бүгін, яғни 25-ші қараша күні Технодом дүкендерінде акция болып жатыр, Black Friday, қазақ тілімен айтқанда қара жұма деп аталады. Бүгін біздің клиенттерге жақсы скидкалар істелінген, тұрмыстық техникаға, сандық техникаға. Сондықтан Технодом 3 жылдың ішінде осы акцияның ретейлі болып келе жатыр бар Қазақстан магазиндерінде. Бүгін келген клиенттер бізде товарды несиеге ала алады, яғни наличный расчетпен алса болады. Яғни бүгінгі акцияда төмендетілген бағалар 5%-дан бастап 30%-ға дейін барады. Мысалы, мына жақта көріп тұрғандарыңыздай төмендетілген бағалардың бәрін көрсетіп қойғанбыз. Кез келген клиент келіп уже түсінсе болады, қай товарға жақсы акциялар болып отыр, қай товар бағасы түсіп тұр. Сондықтан жай келген өзіне ұнаған товарын
жаңағыдай мен айтып кеткендей несиеге немесе наличный расчетқа алып кетсе болады. Акцияны ұйымдастырушылар өз тұтынушыларын тұрмыстық техниканың соңғы үлгілерімен таныстырып, жеңілдік науқаны кезінде қажет тауарларын сатып алуға шақырды. Олжас Сілесұлы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран.